Еліміз гендерлік теңдік жөніндегі жағандық рейтингте 146 елдің ішінен 76-шы орында алып отыр. Әйелдер теңдігі мәселесінде Орталық Азия елдері ішінен көшбаша саналғанымызбен, бұл былтырға қарағанда әлемдік рейтингте 14 сатыға төмен сырғыды. Бұл туралы орнықты даму саласындағы ұлттық мақсат міндеттердің іске асырылуына мониторинг жүргізу жөніндегі парламенттік комиссияның отырысында айтылды. Жиынға төрағалық еткен сенат спикері Мәулен Әшімбаев Қазақстан гендерлік теңдікті қамтамасыз ету жөніндегі халықаралық келісімдер мен шарттардың іске асырылуына баса мән беретінін айтты. Статистикаға сүйенсек, биыл мемлекеттік қызметтегі әйелдердің үлесі 56%-ға жетті. Шағын және орта кәсіпкерлік саласындағы әйелдердің үлесі 50.4%. Алайда басшы лауазымдардағы нәзік жандылардың үлесі өзге дамыған елдерге қарағанда әлі де төмен. Бүгінде ел халқының 51%-дан астамы әйелдер қауымы. Әйелдердің қауіпсіздігін қамтамасыз ету және олардың әлеуетін іске асыруға жағдай жасау мемлекет пен қоғамның алдында тұрған басты міндеттер. Бұл бағытқа президентіміз Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев баса мән беріп отыр. Мемлекет басшысының жарлығымен 2030 жылға дейінгі отбасылық және гендерлік саясат тұжырымдамасы өзектендірілді. Былтыр президентіміздің тапсырмасымен тиісті заңдарға тұрмыстық зорлық-зомбылыққа қатысты жауапкершілікті күшейтетін маңызды заңнамалық өзгерістер енгізілді. Бұл парламент депутаттары үкімет және азаматтық сектордың ауқымды әрі үйлесімді жұмысының нәтижесі екені анық. Еліміздің экономикалық тұрғыдан өсуін басты бағыт қып қойып айтсақ, бұның ішінде осы кәсіпте жүрген қыз-келіншектердің ынтасын көтерумен бірге олардың компетенциясын өсіру, арнайы әйелдер кәсіпкерлерді қолдау ресурстық орталықтарда жасалсын деген ұсыныс болды. Барлық өңірлерде осында былтырға дейін осы ұйымдар жұмыс жасады, биылдан бастап бұл жаңа деңгейге көшеді деген сұраныс болып атыр қоғамнан.